Астана экономикалық форумында G-Global жобасының 2021 жылға дейінгі даму концепциясы таныстырылды. Аталған платформа соңғы 7 жыл бойы жемісті жұмыс деп келеді. Әлемде мойындалды. 147 мемлекеттен 30 мыңнан аса ғалымды біріктіріп отыр. Енді аталған жоба жаңа сипатта дамымақ. Бұл жайында қазір Қорған Төреғожа бізге тікелей эфирде баяндағалы тұр. Қорған, сөз кезегі өзіңізде, қайырлы күн. Рахмет, жаңа ғана Астана экономикалық форумында G-Global платформасы кеңінен талқыланды. Бұл алқалы жиынға Шанхай ынтымақтастық ұйымының өкілдері де қатысты. Еліміздің аталған ұйымға мүше екендігін ескерсек, бұл тақырыптың қаншалықты маңызды екендігін ескере беріңіз. Жалпы осы жиынға жаңа қатысып шыққан Шанхай ынтымақтастық ұйымының өкілдері қазір бізге сұхбат бермекші. Менің қасында аталған ұйымның бас хатшысының орынбасары Нұрлан Аққошқаров мырза. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді жаңағы жиында қандай пікір айтылды, қандай ұсыныс жасалды? Жалпы бұл 12-ші Астана экономикалық форумға үнемі Шанхай ынтымақтастық ұйымы шақырылуда. Біз дәстүрлі түрде осы экономикалық форумға қатысудамыз. Енді айта кетеу керек, 2017 жылы Астана саммитінде осы ұйымға Индия мен Пакистан қосылды. Бұл біздің ұйымымыздың күш-қуатын арттырды, территориямызды кеңейтті. Өйткені, егер де біздің жалпы ынтымақтастық ұйымының, Шанхай ынтымақтастық ұйымының егер де көлеміне қарасақ, бұл ұйым дүние жүзіндегі 3 миллиард халықты қамтиды. Дүние жүзінің ішкі өнімнің 25% өндіреді. Сондықтан территориясы да кең. Өзіңіз қарасаң, солтүстік мұхиттан Үнді мұхитына дейін, сосын Тынық мұхитпен Балтық теңізіне дейін осы ауқымды қамтып жатыр. Сондықтан енді Үндістан мен Пакистан кіргеннен бері біздің үніміз күшеюде, сосын біздің осы Шанхай ынтымақтастық ұйымына назар көп. Халықаралық ұйым болсын, немесе халықаралық сахнада рөлі күшейді. Бүгінгі форум жайында айтыңызшы, қандай ұсыныс жасалды нақты? Біздің бұрынғы осы форумда нақты ұсынысымыз, ең басты ұсынысымыз ұлттық жобалардың түйістіру. Ұлттық жобалардың бір белдеуіне және бір идеяға шоғырланған және бір-біріне тиімді кооперация, тиімді ынтымақтастық жолдарын ұсыну және осы бағыттағы бағыттық жұмысты бәсеңдетпеу. Осы орайда Астана экономикалық форумы жылдан жылға өзінің ролін және өзінің мәнін тереңдетуде және жоғарылатуда. Рахмет. Жалпы форумның аясында жаңа ғана G-Global платформасы талқыланса, ал дәл қазір әйелдер ғылымда, инновацияда және бизнесте атты панельдік сессия басталды. Бұл жайында кеңірек сағат 5-тегі жаңалықта айтып беретін болам. Мендегі ақпар әзірге осы, студия. Ақпаратыңызға рахмет, Қорған.